Арханның кербез сылу көкше тауының төрінде көкше нұры танымдық сазды бағдарламасында көкше тау сазды бағдарламасының жүргізушісі мен Нұрлан және менің әріптесім Әділ. Міне 15 мамыр сіздермен қайта қауышып отыр. Біз жаңа бағдарламаны бастаймыз. Ассаламу алейкум барша көкше таулықтар, барша қазақстандықтар, барша енді-енді оянып жатқан, біздің арнамызды қосып жатқан барша адамзат қауымына ассалаум алейкум қайырлы таң дегім келеді. Бүгін 15 мамыр дүйсенбі, әдеттегіде жаңа апта басталып жатыр. Осы жаңа аптада жаңа дүниелер орын алсын өмірлеріңізде, жаңағындай табыстарыңыз берекелі болсын, өмірлеріңіз сәнді мәнді болсын, күндеріңіз тәтті болсын дегім келеді. Солай емес пе? Я, Нұрлан, абсолютно с тобой согласен. Доброе утро, дорогие телезрители. Доброе утро, Казахстан. Доброе утро, родной Кокшетау. Замечательные строки. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь поуиграя, грохочет в небе голубом. Замечательные строки, написанные Федором Тютчевым. Но сегодня у нас не начало мая, сегодня его золотая середина. 15 мая, как и сказал мой прекрасный соведущий Нурлан. Сегодня, 15 мая, с утра. И в ближайший час, и на весь день, в принципе, я и он, мы будем сегодня заряжать вас эмоциями, заряжать на этот день, на предстоящую неделю, новая неделя, новые возможности. Арина. Все будет хорошо, главное верить, работать, стараться, ну и не забывать отдыхать, а наша программа как раз сопоставима со всем. Мы дарим такое тепло и легкость. Я дошла это на деле, хормета телегурмин. Арнамызға қосып жатқандар болса, баршаңызға қайырлы таң дегім келеді. Енді жаңа апта басталып жатыр. Жаңа аптада сіздерге тек қана сәттілік тілейміз, жаңағы мотивация тілейміз. Сол мотивацияны беруге біз келеміз. Алдағы уақытта бір сағат көлемінде біздің керемет әріптестеріміздің дайындаған айдарлар бар. Керемет қонақтарымыз келеді. Сұрақтарыңыз болса, дайындап отырыңыздар. Барлығына жауап береміз. Иә, сонымен қатар 15 мамыр біреудің туған күні болса, тағы да хабарласуға болады. Сондықтан әлі бір сағат көлемінде жұмыс жасаймыз. Ал енді таңғы бағдарламаның шымылдығын әдеттегідей әсеменмен ашамыз. Қабыл алыңыздар. Жолда қалдырам, мен болсам арман, тұлғарым арманнан.
Я осында әсем әнді де тыңдап алдық. Арнамызға жаңадан қосылып жатқан, енді оянып жатқан телекөрермен болса, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгін жалпы Григорий күнтізбесі бойынша 135-ші күн екен. Білесің бе, соны? Жалпы жылдың аяқталуына, осы 2023-тің аяқталуына тура 230 күн қалыпты. Сонда керек уақыт деген зымырап жатыр, уақыт деген өтіп жатыр, сондықтан уақыттың қадіріне жете білейік, құрметті ағайын. Енді бүгін 15 мамыр дүйсенбі, тарихымызда қандай оқиғалар болды, қандай дүниелер болды, солар туралы кішкене сыр шертейік. Бүгін әлемде халықаралық климат күні тойланады екен. Жалпы бейресми экологиялық мейрам метеорологтардың климатты қорғау туралы үндеуіне жауап ретінде бекітілген екен. Яғни климатты сақтау адамзат алдындағы жаһандық мәселе. Сондықтан да енді біздің осы Көкшетау өңірінің жалпы осы Ақмола облысының климаты негізі шұғыл континентті болып табылады. Бірде жаңбыр жауа салады, бірде күн шығады деген сияқты тез ауысымды болады. Сондықтан осы климатымызды, жалпы ауа райын, экологиямызды таза ұстау ол әрбірімізге жүктелген міндет болып табылады. Сондықтан жаңағындай көшеде жүрген кездерде, жалпы басқа жерлерде жүрген кездерде қоқыстарды сіздер далаға емес, қоқыс не жәшігіне апарып тастасаңыздар, соның өзі біздің климатымызға, экологиямызға қосқан үлесіңіз болып табылады екен. Және де бүгін халықаралық отбасы күні, 1993 жылы осындай шешім қабылданған екен Біріккен Ұлттар Ұйымында. Содан бері әлемнің көптеген елінде тойланып жүр. Яғни білесіздер, отбасы енді қоғам мен мәдениеттің кішкентай бөлігі болып табылады. Отбасы ол шағын мемлекет деп жатамыз. Мысалы, әкеміз сол мемлекеттің президенті болса, шешеміз министр деген сияқты, қалған балалары бұлай деген сияқты. Сондықтан енді отбасы күнінде осы біздің Қазақстанда да аталып өтеді. Сондықтан барша отбасыларды осы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Және одан басқа, Әділ, сен қандай оқиғаларды білдің? Да, здесь я на вас полностью согласен, что тоже хочу поздравить абсолютно всех с, в первую очередь, с праздником Международным днем семьи, как и ты сказал, да, это замечательный праздник, который отмечается и у нас в Казахстане, так что, пользуясь случаем, могу поздравить и свою семью тоже с таким замечательным праздником. Поздравляю! Я бы хотел тебе рассказать об событиях именно 15 мая, которые произошли у нас в Казахстане. В 1992 году на основании подписанного в Ташкенте договора и комплекс безопасности создана знаменитая организация ОДКБ. Мне кажется, все наши телезрители, и мы с тобой знаем о ней, не раз транслировалось это в новостях. Также в 1992 году на базе комплекса бывшего Семипалатинского испытывательного полигона создан Национальный ядерный центр и агентство по атомной энергии Республики Казахстан, которое функционирует тоже до сих пор и по сей день. Это тоже было создано в 1992 году. Вот такие вот исторические события в Казахстане. Ну а если касательно из недавнего, то буквально 10 лет назад, 2013 год, странно, да, вроде бы был недавно, но уже фраза 10 лет назад относится к 2013 году. В Нью-Йорке путем подписания совместного комьюнити на уровне постоянных представителей с Республикой Казахстан и Содружества Доминиканы при ООН между двумя странами. То есть в 2013 году наша республика вышла на международный уровень отношений с Доминиканской Республикой и с ближайшими ею странами. Wow. Именно в тот момент. Вот такие вот немножечко интересные политические и в принципе мировые новости, которые связаны сегодня с 15 мая, дорогие телезрители. А мы напоминаем, да, что сегодня 15 мая, сегодня день рождения у многих людей на свете в Казахстане, в Кокшетау. Нурлан правильно сказал, то, что сегодня много исторических событий, а также Международный день семьи, опять возвращаясь к нему. На своих экранах вы видите номер телефона 252505, а также номер телефона WhatsApp, на который вы как раз таки можете написать и позвонить, и поздравить здесь в прямом эфире. Также в начале программы Нурлан сказал, что сегодня будут очень интересные гости. И если я или же Нурлан не задали вопрос, который ну очень сильно интересует вас, дорогие телезрители, также можете написать нам на WhatsApp или позвонить и задать нашим прекрасным уважаемым гостям. Я дұрыс айтасың, құрметті телекөрермен, осындай әділде керемет мағлұматтар бере кетті. Сонымен қатар, кеше ғана бізде Ташкентте Өзбекстанның төрінде бокстан әлем чемпионаты болды. Көрдің бе соны? Сол кезде біздің Қазақстанның 4 бірдей палуаны Санжар Ташкенбай, Асланбек, Махмуд, Оралбек сияқты балуандарымыз, бұлғалы қолғап шеберлеріміз, жалпы әлем чемпион атанды. Сонымен қатар Дулат атты бауырымызда осы күміш жүлдегер атанды. Сонымен барша сол Қазақстаннан шық
чыккан азаматтарды, көктүүбүздө желбиретип, әнуранымызды шыркаткан азаматтарды шын жүрөктөн куттуктайбыз. Жалпы энди бокстан эгер 5-чи алтын алганымызда бир Өзбекстан менен теңесип калатын эдик, бирок соган карамасан азыркы таңда Өзбекстанда 5 алтын болсо, бизде 4 алтын болуп, 2-чи орунга жайгаштык. Сонун катар кешеги күнү гана биздин хоккейден курама командабыз Норвегияны отту, я көрдүң бе сону? Өтө керемет оюн болду, шыны керек биздин капитанымыз жарады. Сондуктан осы спорт сүйөр коом болсо, баршаңызды осы көргөн болсоңуздар шын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал энди багана багдарламанын башында айтып кеттик кой, бүгүн 15 мамыр, эгерде бирөөдүн туган күнү болсо, бирөөдү куттуктагыларыңыз келсе, биздин редакциябызга кабарласыңыздар. Ол үчүн бар болгону экран бетиндеги 25-25-05 немесе астындагы WhatsApp желисине жазууга болот. Биздер міндеттүү түрде кері байланысқа шығамыз. Жаңа жолда келе жатсам, осы неге қарты телеарнаға келе жатсам, көптеген адамдар далада жүгіріп жүр екен. Құлыспен айналысып жүр, жаңағы көшені осы айналып жүр деген сияқты. Біздің телекөрмендің арасында да осылай жүгіріп жүрген адамдар болса, өте керемет. Жалпы таңғы уақытта жаттығу жаса өте маңызды, себебі денемізде түні бойы қатып қалған қан айналым циклын қайтадан жандандыруға, денемізді шамыр болуға үйретеміз, жаңағында ұйқымыздың тез ашылуына көмектесеміз. Сондықтан егер де әлі де жаттығу жасамаған жандар болса, сол олқылықтың орнын толтыратын кез туып тұр. Құрметті телекөрермен, қазір экран алдына жақындаңыздар, спорттық киімдеріңізді киіңіздер. Жалпы біз жаттығу әлеміне аттанамыз. Кеттік. Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге мен, Балдырған Асқанбаева. Бүгінгі сергектік сыры бағдарламасында сіздерге остеохондроз кезінде белсенділікті арттыру және арқа бұлшық еттерін нығайтуға арналған қысқа, бірақ тиімді жаттығулар жиынтығын ұсынамын. Түрлі қимыл қозғалыс, ыңғайсыздықты тудырса да, сіз физикалық күш салмай, аурудан арыла алмайсыз. Ол омыртқамыздың түзу болуын қалыптастырады, бұлшық етті нығайтады, өкпедегі ауаның алмасуын жақсартады. Ең бастысы омыртқаның қозғалысын арттырады. Физиотерапияны денені шынықтыруға арналған емдік қозғалыстар жиынтығы деп те атауға болады. Егер бұл жаттығуларды орындау қиындық тудырса, жалғастырмаған абзал немесе жүктемеге үйрену үшін бірте-бірте ақырын толық күш жұмсамай жасаған жөн. Кеуде аймағының остеохондрозына арналған гимнастика тұрақты жасауы керек. Егер қандай да бір кері әсері болса, жаттықтырушы немесе дәрігердің бақылауымен айналысқан дұрыс. Жаттығуды бастар алдындағы негізгі ереже – денені қыздыруды ұмытпаңыз. Ол бұлшық етті дайындауға көмектеседі. Алғашқы жаттығуымызды бастайық. Ең алдымен кілемшеге ыңғайланып отырамыз. Аяғымызды айқастырамыз. Ішімізбен ауаны тартып, арқа омыртқанымызды жоғары қарай созамыз. Алдымен жеңіл қыздыру жаттығуларын жасаймыз. Мойын бұлшық еттерін созу үшін басымызды алдымен оңға, кейін солға қарай созыңыз. Бұл жаттығуды әр жаққа 5-6 реттен қайталаймыз. Иығымызды құлағымызға қарай созып, артқа қарай 3-4 рет айналдырамыз. Енді алақаныңызды тізеңізге қойыңыз, денеңізді алға қарай еңкейіп демалыңыз. Дем шығарған кезде артқа қарай дөңгеленіп шалқаямыз. Осы жаттығуды 5-6 рет қайталаймыз. Жаттығуымыздың соңында дем алып, қолымызды жоғары көтереміз. Дем шығарған кезде төмен түсіреміз. Ендеше негізгі жаттығуларымызға көшейік.
Алдымен шалқамыздан жатамыз. Қолдарымызды екі жаққа жайып, еденге бағыттаймыз. Тізелерді бүгіп, табанымызды жамбасқа жақындатамыз. Аяқтарымыздың арасын 40 сантиметр етіп орналастырамыз. Арқамыз төсеніште тегіс болу керек. Терен дем алыңыз, және дем шығарған уақытта тізеңізді оңға қарай түсіріңіз, ал басыңызды солға қарай бұрыңыз. Бұл жаттығуды әр жаққа 5-6 реттен қайталаймыз. Жаттығуымыз аяқталды, келесі жаттығуға көшейік. Келесі жаттығуымызды осы қалыпта бастаймыз. Аяғыңызды жоғарғы көтеріңіз, арқаңызды мықтап ұстаңыз. Дем алғанда және шығарған кезде аяқ саусақтарын өзіңізге қарай тартыңыз. Бұл жаттығуды 7-8 рет қайталаңыз. Сонымен қатар, оң жақ аяғыңызды өзіңізден, ал сол жақ аяғыңызды өзіңізге алма кезек тартыңыз. Жаттығу аяқтың бұлшық еттерін жақсы созады және нығайтады. Жаттығудың соңында аяғымызды кілемшеге түсіреміз. Жаттығуымызды осы қалыпта жалғастырамыз. Алдымен тіземен жоғары көтеріліп, қолдарымызды кілемшеге нық қоямыз. Дем алған уақытта жамбасымызды жоғары көтереміз. Дем шығарған кезде төмен түсіреміз. Бұл жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Жаттығудың соңында арқамызбен тік отырып, дем алған уақытта қолымызды жоғары көтереміз, дем шығарған кезде қолымызды төмен түсіреміз. Біз арқамызда жатуды жалғастырамыз. Алдымен кілемшеде шалқаңыздан жатыңыз. Тізеңізді бүгіп, өзіңізге қарай тартыңыз. Дем шығарған уақытта сол жаққа бұрыңыз. Иығыңыз қозғалыссыз болу керек. Және келесі жаққа да дәл солай дем шығарған уақытта бүгілу тіземен оң жаққа бұрылыңыз. Бұл жаттығу жамбас және арқадағы бұлшық еттерді күшейтеді. Терен және баяу тыныс алыңыз. Әр жаққа 5 реттен қайталаймыз. Келесі жаттығуға көшейік. Тізеңізді бүгіп, аяғыңызды жамбасқа қарай тартыңыз. Арқаңызды тік ұстаңыз. Дем алған кезде қолымызды жоғары көтереміз. Дем шығарған кезде дене бойымен төмен түсіреміз. Жаттығу омыртқаны босаңсытып, иық пен арқаның созылуына жақсы әсер етеді. Бұл жаттығуды менімен бірге 7-8 рет қайталаңыз. Осымен жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуды бастайық. Ол үшін кілемшеде ыңғайланып отырып, омыртқамызды тік ұстаймыз. Дем алған кезде қолымызды жоғары көтеріп, дем шығарған кезде қолымызды аяғымыздың үстіне түсіреміз. Кеудемізді созып, омыртқамызды созамыз да төмен еңкейеміз. Осы қалыпта 10 цикл дем аламыз, дем шығарамыз. Жаттығудың соңында
қолымызды жоғары көтеріп, дем шығарған кезде біртіндеп төмен түсіреміз. Келесі жаттығуды бастау үшін кілемшеде тік ыңғайланып отырамыз. Он аяғымызды сол аяқ жаққа орналастырамыз. Дем алған уақытта омыртқамызды созып оңға бұрыламыз. Он жаққа бұрылып, осы қалыпта 7-8 рет дем аламыз және дем шығарамыз. Енді алға қарай оралып, аяғымызды созамыз да, қолымызды дем алған кезде жоғары көтеріп, дем шығарған кезде біртіндеп төменге түсіреміз. Дәл осы жаттығуды келесі жаққа қарай қайталаңыз. Солға қарай бұрылып, осы қалыпта 7-8 рет дем алып, және дем шығарамыз. Алға қарай ораламыз, аяғымызды созамыз да, қолымызды жоғары көтеріп дем аламыз. Дем шығарған кезде қолымызды біртіндеп төменге түсіреміз. Соңғы жаттығуды жасау үшін аяғымызды айқастырамыз, кілемшеде ыңғайланып отырамыз. Алақанымызды тіземізге қоямыз. Омыртқамызды тік ұстаймыз. Енді дем алған кезде қолымызды жоғары көтереміз, дем шығарған кезде төмен түсіреміз. Бұл жаттығу омыртқаның созылуына жақсы әсер етеді. Қолымызды 5 рет жоғары көтереміз, және 5 рет төмен түсіреміз. Бұл гимнастикалық жаттығулар көмегімен сіз буындарды қалпына келтіріп, арқа мен мойын бұлшық еттерін күшейте аласыз. Ең бастысы оларды үнемі орындау. Келесі кездескенше сау болыңыз! Қадірлі көрермен қауым, осылай жаттығуымызды да жасап аяқтадық. Арнамызға жаңадан қосып жатқан телекөрермен болса, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгін 15-ші мамыр, кешіріңіздер. Жалпы біреудің туған күні болса, арнамызға жаңадан келген қонақтар бар, соларға қоятын сауалдарыңыз, сұрақтарыңыз болса, біздің редакциямызға хабарласыңыздар. Ол үшін бар болғаны экран бетіндегі 25-25-05 немесе астындағы WhatsApp желісіне жазуға болады. Біздер міндетті түрде кері байланысқа шығамыз. Да, дорогие телезрители, сегодня 15 мая, понедельник, начало новой недели, наша утренняя программа. И вы сейчас наверняка готовитесь на учебу, на работу, смотрите ее и в предвкушении рубрики, которую, в принципе, любят абсолютно все. Это диалоги с нашими интересными гостями. Сегодня она у нас есть. Нурлан, познакомишь нас сегодня с нашими прекрасными гостями. Жалпы, құрметті телекөрермен, қазіргі таңда енді көктемгі уақыт, жазғы уақытта жүгіру бұл трендке айналып жатыр. Себебі көптеген жастарымыз, көптеген қала тұрғындары кросспен айналысып жатады. Осы жүгіру демекші, біздің бүгін арнамызға осы жүгіру спортының жаңағы майталмандары келіп отыр. Ермағанбетұлы Марғұлан 42 жаста марафонға қатысушы, Номадрунның бірінші қатысушысы. Және де екіншісі Дмитрий Каптё тоже, да, у нас марафон с 2003 года, у нас Дмитрий занимается полностью данным видом спорта. Добро пожаловать. Доброе утро. Доброе утро. Я хош келдіңіздер. Таңғы көңіл күй қалай? Жақсы, керемет. Өз-өзімізді жетелеп, жігерлендіріп келе жатырмыз. Бірақ үшінші апта шаршау бар. Жалпы енді марафон демекші, сіздер осы марафон туралы айтсақ, қайдан бастадыңыздар, бұл идея қайдан келді ойларыңызға, жалпы командалығыңызда неше адам бар, жүгіріп жатқандарыңызда қанша күн болды деген сияқты, осындай сауалдарға жауап берсеңіздер. Енді мақсат міндет туралы мен айтып кетейін, сосын процесті Дмитрий жеткізсе. Жалпы идея бұрыннан бар идея түгіл өзімнен. Еліміз үлкен ғой.
әлемдегі 9-шы орын алатын жер. Қаншама керемет жеріміз бар, әдемі жерлеріміз бар, бірақ сол сөйте тұра біз ел азаматтары елдің ішін аралап саяхаттамайды. Шетелге көп кетеміз. Сол себептен осы насихаттау мақсатын қойдым да өзіме. Сонымен қатар осы ішкі туризмді насихаттай отырып, салауатты өмір салтын, оның ішінде жүгіру мәдениетін қалыптастыру және оны халық ел ішінде соны енгізсек деген ойымыз болды, енді насихат арқала. Енді адам баласы егер әлемдегі 9-шы орын алатын жерді жүгіру өтіп жатса, неліктен үйдің айналасында 5 километр жүгірмеске, неліктен көлікке отырып алып Қазақстанды араламасқа деген сияқты ой туындауы мүмкін. Сол себептен 25-ші сәуір күні Астана қаласынан шықтық. Міне, барлық оңтүстік өңір, Шығыс Қазақстан, жалпы қателеспесем 12-13 облысты жүгіріп келе жатырмыз. Міне, Алла амандығын беріп, бүгін біз міне Көкшетауға келдік. Енді қалғаны солтүстік, батыс өңір қалды. Енді тоқтайтын нүктеміз ол Ақтау қаласы. Футболкаларыңызда да жазылып тұр екен, жалпы Астанадан бастап Ақтауда аяқтаймыз демекші. Мұнда бір ай көлемінде жүгіріп шығасыздар, 25-нен 25-іне дейін. Иә, мақсат сол. Мақсат бір айда, иә? Бір айда. Керемет. Замечательно, Дмитрий, а вот тоже такой вопрос сразу касательно именно этого марафона. Вот с 25 апреля по 25 мая длится целый месяц. А получается, было запланировано у вас, как вообще эта организация, как вы запланировали определенные города до Ахтау посещать, или же есть целенаправленная дорога? Как это произошло полностью все? Ну, когда планировали трассу, значит, спланировали и дорогу. Как будем двигаться, через какие города будем двигаться. Ну, такая идея была, чтобы пробежать именно через весь Казахстан, соответственно, нужно было учесть все регионы Казахстана, то есть мы все 20 регионов, надо было нам забежать и посетить. Вот. А, и поэтому спланировали так дорогу, чтобы маршрут, и маршрут составил 7511 километров. Мы его бежим, вот сегодня 21 день будем бежать. То есть какие уже города уже вами, получается, пройдены? Старт был 25 апреля, получается, из города Астаны. Там дальше был город Караганда, Жезказган, Кызылорда, Туркестан, да, Тараз, Алматы. Вы уже были полностью на юге, да? Да, мы были на юге, получается, сейчас вот бежим по востоку, уже пробежали, вернее, восток, уже бежим практически на севере, да. Усть-Каменогорск, Семей, Павлодар, да, и вот как Шитау мы прибыли. Замечательно. И Ахтау, получается, будет финальный. Да, финальный будет Ахтау. А вот тоже, если касательно, ну, как говорят в современности, спойлер, это уже, да, окончание. Что будет в конце, получается, когда вот 25 мая Орса вы добежите до Ахтау, окажетесь там, там, получается, вас уже ожидают организации или же там какой-то финиш, финал полностью? Или же там будет какой-то концерт, может быть, да, видеообращение для всех. Да, мы обращаемся к каждому городу, к которому мы забегаем, для того, чтобы нас встретили, для того, чтобы, опять же, молодежь и все заинтересованные, так скажем, да, люди вот, привлеклись этим марафоном, да, и вместе составили нам компанию, когда мы забегаем в город. Соответственно, конечно, мы их предупреждаем, и они готовят какую-то встречу, да, какие-то мероприятия, связанные с бегом или вообще со спортом. Обычно всегда это проходит как-то, ну, вот, общественно, да, с общественностью. Жалпы, енді Марғұлан Мырза, енді осы жалпы жүгіру кезіндегі процессті айтып берсеңіз бізге. Қалай жүгіресіздер? Таңертең тұрамыз. Сағат 6-7, таңғы ас болса болды, болмаса кете береміз. Енді қоректенеміз, су ішсек те, бір нәрсе жесек те. Сосын жүгіреміз. Мысалы, әр елді мекен әр түрлі ғой. Бір жерде 200, бір жерде 300, бір жерде 400, 500-ге дейін кетеді. Ең үлкен арақашықтық болған Жезқазған мен Қызылорда, сосын Талдықорған мен Өскемен болды. Бірақ дегенмен елді мекендер бар, біз сол жерге соғамыз. Ас ішеміз, сосын енді бұл жерде жалпы халықтың несін аудару ғой, көңілім ба, енді осы спортқа мән беру керек деген сияқты. Өйткені жалпы жеңіл атлетика спорттың падишасы дейді ғой, королева спорта дейді ғой. Бұл қолжетімді спорт негізі, кез келген адам
айналса. Но аяк киими болса болду, сосын ниети болса болду, ол айналса берүүгө болот. Анан башка спорт түрлөрү сыяктуу үлкен гимнаст керек жок, үлкен катты кийимдер керек жок деген сыяктуу. Энди бизде жалпы салауаттуу өмүр салты деген кезде түшүнүк телевизорден отуруп бирөөгө болит этүү гана деп ойлойбуз да. Спорт деген сен өзүнөн баштагың керек, өзүн айналсың керек. А ауырмалын амалуу го былай айтканда спорт. Сонда биз эңгизгибиз келет. Казыр элимизде кейбир статистика бар жанында 50%дан астам семиздик менен аурат деген сыяктуу да. Сону жоюдун бир амалы осу жүгүрүү го, артык иштерди ойлоп топ керек жок. Сол сосын жүгүрүү аясында биз тек гана жүгүрүп отурмайбыз. Биз энди казыркы әлеуметтік желі ғой. Мынау TikTok бар деген сияқты біз Nomotran деген арнайы желі аштық, сол жерге видеоны салып отырамыз. Бұл не? Өйткені жастардың дені сол жерде отырады. Жастарды осы спортқа сол арқылы тартқымыз келеді. Және де біз осы жерде әдемі жерлерімізді салып отырамыз. Әдейі осы жерге көрсін, қызығушылық танытсын, шықсын жасшыға. Басқа елдерге қатты бара бермесін. Бізде де әдемі демалатын жерлеріміз бар. Енді процесс сол. Біз бірігіп жүгіріп отырамыз күнделікті, жаңа тек қана жүгіріс, басқа ештеңе. Тоқтамайсыздар? Енді жоқ, тоқтаймыз, демаламыз, тамақ ішеміз, су ішеміз деген сияқты, олсыз болмайды. Әрине, сіздермен бірге мысалы қастарыңызда көлік бірдеңелер жүре ме? Көлік бар, ол біздің жаңа киім кешек азық түлігімізді алып жүреді. А, сондай көлік бар, қастарыңызда. Бірақ көлікте ондай жүріп кету ондай қатты болмайды. Ондай жоқ, біздікі тек қана осы километражды бағындырып отыру керек. Сонда темп қандай сіздерде? Темп орташа темп. Өйткені бұл жүгірісті бөлінеді ғой, спринт деген бар, біздікі ондай емес, жарыс емес. Біз орта темппен басты жүгіріп отыруымыз керек. Сонда мысалы қарпайым, мен Көкшетаудан Петропавлға енді қазіргі таңда 180 километр делік. 180 километрді Алла жазса, неше сағатта, неше немесе күнде бағындырасыздар? Жоқ, біз сондай қатты асық жоқ. Әр елді мекенде қандай шақырым болсын, сол кешке дейін барып отырсын. А, кешке дейін баруға тырысасыз. Уақытымыз болса, біз басқа елді мекендерге соғамыз. Сол жастармен кездесеміз деген жоқ. Сондай мақсатымыз. Замечательно. Вот такой вопрос тоже возник. То есть 25 апреля вы побежали как раз вот в этот марафон. Расскажите именно подробнее. Вот 25 мая, он со Станы начался, да, получается, с великолепного города, как вы уже сказали. А как это произошло? От какой это организации и как вот эта вот идея? То есть где вы собрались, ну, наверняка же, да, вы не по дороге друг друга нашли, побежали в марафон, да? Вот, как вы собрались и пришла вот это вот именно, в каком, откуда старт пошел и от какой это организации вот все началось? Я так понимаю, вы же не одни представители, вы одни из представителей, да, данного марафона с вами. Ну, вообще, много, как да? бы идея возникла как раз у Маргулана, да, и в принципе здесь как раз представители только мы, да, 5 человек, вот, и которые бегут ультрамарафон. Этот ультрамарафон был задуман так, что 5 человек бегут через весь Казахстан 30 дней, да, бегут определенную дистанцию, да, 7511 километров. Вот. И как бы идея была именно такая, чтобы пропагандировать, да, здоровый образ жизни, то есть и непосредственно бег, да, как такой очень доступный вид спорта, который позволяет только, да, одеть кроссовки, да, и шорты и побежать. В принципе, достаточно для того, чтобы этим заняться, да. И вдохновляем людей именно на длительную такую тренировку, длительный бег. И когда вот прибегаем в города, допустим, мы всегда разговариваем с молодежью и говорим, что а почему бы вам не устроить тоже такой забег из одного города в другой город, пробежать там 50 километров там, или 30 километров пробежать к своим друзьям в город. Ну вот такая идея была. И вы спросили по поводу того, что откуда взяла. Ну, то есть идея эта, как бы она не новая на самом деле, да? То есть она Есть какая-то организация, которая вы от организации побежали или как сами? Нет, мы, в принципе, сами участники. Вот 5 человек собрались, получается, Маргулан дал клич о том, чтобы кто может поучаствовать. На самом деле не так много людей, которые могут такую дистанцию. Ну, вы имеете, может, как крупная компания, как-то. Да, нет, такой нету. Нет, ничего, спонтанно все собрались. Вот именно, что здесь мало людей, так кто сможет побежать, и поэтому вот 5 человек собрались, и мы побежали. У нас марафонцев много в Казахстане, но ультрамарафонцев мало. Мы, ну как сейчас, 21 век, есть чаты марафонцев. Вот так друг друга нашли. Ну, потому что все наши, ну, 5 человек, они занимаются, нет, ну, беговым, ну, как, в марафонах участвовали, а и плюс они еще такие большие дистанции брали. Тысячи, там,
километров. Вот у нас есть Сарашка, тоже 55 лет мне добавила. Он уже 30 лет занимается бегом. И у всех была идея, оказывается, то, что такое что-то натворить. Я не предлагаю для собой где-то. И вот, то есть у нас как рекорд Казахстана, если Аллах Аласа, мы добежим до Ахтау, 5 человек за месяц, да, пробежали. Рекорд. Почему вот каналу Кукше тоже не организовать среди своих коллег, да? 3 человека завтра скажете, тоже мы не 5, мы 3 человека хотим не за месяц, мы за 20 дней побить этот рекорд. Вот так. И потом идет челлендж. Вот. Он бастаушы сиздер. Ну, да, основатель. А енді тарихқа көз жүгіртсек, ағай, осы сіз осы марафон әлеміне жалпы қашан келдіңіз, қалай келдіңіз, сол туралы әңгімелессек. Мен бала кезден күреспен айналсам. Бала кезден күреспен айналсасыз. Дзюдо, самбо күреспен айналыстым. Спортпен бала кезден серікпін деген сияқты. Бірақ көп жерде, Еуропада, басқа жерде қарасақ, бізде ана индикатор бар ғой, адам халықтың денсаулығы деген сияқты бар ғой. Және жаңа салауатты өмір салтын тартуы. Бізде бір жаманы салауатты өмір салтына, оның ішінде спортқа деген әуестік өте көп емес, үлкен емес бізде. Бізде классикалық түрде күрес, басқа спорттарда 100 адамның бір екеуі ғана қатысу мүмкін деген сияқты бар. Сол себептен мынау шетелде жүрген кезде қараймыз, парктары әрдайым толып жүреді, жүгіріп жүрген адамдар. Ал бізде қай жерде адамдар толып жүреді? Тойханаларда, сондай жерде көп толып жүреді. Ол деген не? Ол адамның енді біз ұлттық бір келбетіміз шығар, енді оны жаман жағы деп айтмаймын, бірақ көп билейміз, нетеміз, не айтамыз, ол жағы біздің жақсы жағымыз шығар, бірақ жаңағы тамақты да көп жейміз, оның үстінде жаңа семіздік деген сияқты бар. Ал спорт деген ол енді үлкен мәдениет қой, былай айтқан кезде әлем халқын біріктіретін үлкен іс шара ол тек қана спорт. Олимпиада бар, қаншама әлем чемпионаттары болып жатады. Сол себептен біз мынау мен беговой культураның мәдениетінің өте қажеттілігін көрдім да, сосын осыны енгізгім келді. Әрине тек қана марафонға қатысақ оны біз насихаттай алмаймыз, сол себептен осы үлкен масштабтық жоба алғымыз келді. Солай келдіңіз осы спортта? Солай келді, аға, идея. Дмитрий, а как вот тоже самый вопрос, как вы пришли именно в данный вид спорта, да? Сколько лет вы начали заниматься этим? У вас очень много достижений, у вас, у Марвана Мырзам, очень много, мы их перечислять, ну, мне кажется, да, их можно всех перечислить, рассказать, но как вы именно пришли в этот данный вид спорта? Ну, вдохновился, да, тоже бегунами, которые были в городе, где-то в 22 года у меня начался такой вот мой путь, как бы именно бегуна, так скажем, да, и ультрамарафонца, потому что практически через год я начал готовиться уже к своему первому ультрамарафону на 50 километров, и, честно говоря, не добежал его, да, то есть я готовился, но потом начал больше готовиться и в следующий раз уже добежал, то есть через 2 года я полностью побежал даже не марафон, а ультрамарафон на 50 километров, и дальше уже просто было на увеличение, ну, понравилось увеличивать километры, дистанцию, да, и там уже было и 100 километров, и в 2009 году были суточные в России, в Германии, бежал такие длительные забеги, и мне это нравилось, и продолжал, и вот у нас проводится сейчас ежегодно в Астане, это бег самопревосхождения, суточный марафон 24-часовой, на 6, 12 и 24 часа, вот, поэтому возможность есть участвовать, кто хочет тут увеличивать, кто хочет стать ультрамарафонцем, то постепенно, увеличивая дистанцию, это всегда возможно. Но как стал, ну, то есть просто мне нравился бег. Вот, и я поэтому... С юношества этим... Да, ну, получается, 22 лет начал заниматься. Енді осы ультрамарафон дегеніміз, былайша қараған кезде, қазіргі таңда жастар көріп отыр қаншама, иә? Қатты шыдамдылықты, төзімділікті, сабырлықты талап етеді. Өте, дұрыс айтасыз. Соған енді жастар қалай дайындалу керек? Мысалы, сіздер сияқты көп деген осындай Қазақстанды аралау үшін жастар қалай дайындалу керек? Сол туралы айтсаң. Мысалы, сіз қалай дайындаласыз? Бұған енді мысалы, біреулер бастауы мүмкін, қайтан тастап кетуі мүмкін деген сияқты шыдамдылық танытпай, сол туралы айтсаң. Енді бір қызық нәрсе айтайын, мен кәсіби деңгейде, кәдімгі осы жеңіл атлетика ғой, жүгірумен, ешқай жерде дайындалмаймын. Арнайы жаттықтырушы ондай жоқ. Неге? Өйткені, ну, бірінші кезекте менде мүмкін база бар шығар, бұрыннан бері спортпен айналысқан. Қазір YouTube деген бар ғой, былай айтқан кезде. YouTube? Сол жерде жақсы жаттықтырушылар бар, былай айтқан. Артық ішкені қаражат төлеп керек жоқ. И базаны жалпы физкультура дейді ғой, соны
базаны алу үшін жақсы өте YouTube арнасында өте жақсы нелер бар. Жаттықтырушылар бар, соны айтатын қалай жүгіру керек. Енді ультра деген, марафон деген ол ұзақ қашықтықта жүгіруді айтады. 100 километрден үлкен қашықтықты айтады. Жалпы идея біздікені саяхатпен бірге келген не ғой идея ғой. Жастарға айтатынымыз жалпы кішкентайдан бастайды ғой енді бірінші өз-өзін тексеру керек адам. Енді арықтау керек деген сияқты бірінші. Ол үлкен семіздік болса жүгіре алмайды адам. Бірінші кішкентай 5 км, 10 км сосын марафондарға қатысу керек. Сөйтіп адамның өз-өзін қызығушылық пайда болады. Сосын адам арықтай бастайды, физикалық түрде шыныға бастайды. Енді шыныққан адам енді ол дайын ғой. Ал ультрамарафонда бұл жерде негізгі шыдамдылық керек. Жүгіріп жүрген адамның бәрі жүгіреді, бірақ көбісі шыдамды болмауы мүмкін. Бұл жерде психикалық тұрғыда да күнделікті жүгіру үшін адам қалай айтатын еді, мына позитивті ғана алып отыру керек. Әрине шаршайтын уақыт болады, таңертең тұрған кезде жүгіргің келмейді, күнде-күнде деген сияқты. Сөйтіп өз-өзіңді жеңу керексің, сүйреуің керексің, үлкен төзімділік керек. Енді сіздерді қаншама телекөрермен көріп отыр, жалпы барша қазақстандықтар, ақмолалықтар көріп отыр деген сияқты. Жылы лебіз тілектеріңіз болса, соны жалпы халыққа айтатын бір үгіт-насихат болса, өздеріңіздің жүрек жалы тілектеріңіз болса, солардың барлығын біздің үшінші камераға қарап кезекпен айтсаңыздар. Марғұлан аға, өзіңізден бастайық. Кеше күн суып, шамалы суық тигізіп алған сияқтымыз бар. Осы 20 күнде кеше ғана күн суыды. Енді Көкшенің кербез сұлу көк, арқан кербез сұлу Көкшетау дейді ғой, 80 көл дейді. Бір кейде қыжылтатымыз, осынау керемет әдемі жеріміз тұрған кезде Боровойды да көрмеген адамдар бар екен. Иә, бар. Сол себептен міне біз аяқпен жүріп, жүгіріп жүрміз да, екі аяқпен. А сіздер төрт аяқты көлікпен мініп осы жерге келіңіздер, көріңіздер. Өте әдемі жер. Сонымен қатар барлық қазақстандықтарға спортпен шұғылданыңыздар деп. Бұл спорт адамның қалай айтатын еді, мынандай бір мәдениеттіліктің белгісі. Өз-өзін күтінудің белгісі. Ертең ауырып тек қана мемлекеттен көре беруге болмайды. Ауырмаудың амалын іздейді ғой. Соны бір белгісі осы спорт. Сол себептен спортпен шұғылданыңыз. Мынаған сенесіз бе, осы жаңағы Бурабайды көрмеген дедіңіз ғой. Осы Көкшетауда іргесінде тұрып барып көрмеген адамдар бар мысалы, өкінішке орай. Көрдік, естідік кеше. Ал енді Дмитрий мырза, сізді айтсаңыз. Много телезрителей, ваше пожелание всем. Да, я хотел бы пожелать только одного, если вы хотите научиться бегать или просто вот получить какую-то радость от бега, выходите в парк ближайший рядышком с вашим домом и по 1-2 км начните. А если даже не получается бегать, начните просто ходить. И смешиваете это немножко с бегом. То есть прошли километр, пробежали вот, буквально 100 метров. И постепенно-постепенно увеличивая дистанцию, вы получите настоящую радость от бега. Я думаю, что это будет вам только в радость. Енді сіздерге көптен-көп рахмет, осы алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін, сұхбат бергендеріңіз үшін, осы ойға алған, бастаған жобаларыңыз бұйырса, ала жаса аяқталсын, абыроймен, ешқандай қиындықсыз аяқталсын деген біледі. Одан әрі де сіздердің осы бастаушы болған жобаларыңызды одан әрі біздің қазақстандықтар мотивациялап, одан әрі жалғастырсын деген ойдамыз. Сол отбасыларыңыз аман болсын, сіздер аман болыңыздар, осылай еліміздегі көркем жерлерді танытатын жалпы ішкі туризмге қосқан үлестеріңіз үшін көптен-көп рахмет. Да, вам большое спасибо то, что вы сегодня пришли и уделили время на нашу утреннюю программу. Мне кажется, сегодня вы замотивировали всех наших телезрителей. Yeah. Даже просто, кто не занимается спортом, хотя бы выйти на улицу, как сказал Дмитрий, в парк, начать заниматься. Так что вам хочется пожелать, чтобы этот марафон прошел у вас спокойно, без никаких либо моментов, чтобы вы добежали. Спасибо. И Ауажаса уже в Актау 25 мая. Надеюсь, да, мы протранслируем это в новостях, скажем, то, что наши земляки были у нас здесь, и по новостям узнает весь Казахстан, и еще больше станет ультрамарафоном. Дұрыс айтасың, құрметті телегөрермен, енді біз сұхбатымыз одан әрі жалғастыратын боламыз, бірақ қазір кішігірім ән шашуға кезек берейік, қалайсыздар.
В Национальном управлении США по астронавтике и исследованию космического пространства НАСА изменила дату высадки людей на Луну. Об этом сообщил директор НАСА Билл Нельсон. По его словам, космическое агентство планирует осуществить высадку астронавтов на Луну в конце 2025 или в 2026 году. Он отметил, что за этот период будут отправлены экипаж на близкую орбиту к Луне, где он состыкуется с посадочным аппаратом SpaceX. После этого два члена экипажа сойдут на естественный спутник Земли и проведут там шестидневную миссию. Отметим, что ранее в НАСА рассчитывали запустить подобную миссию в 2025 году. Американское космическое агентство также предоставило экипаж из 4 человек, который должен совершить полет к Луне. Қадірлі көрермен қауым, арнамызға жаңадан қосылып жатқандар болса, тағы да баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Ал енді біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз, осындай әсем әннен кейін. Ал Әділ өзің таныстырып өт жаңадан қонақтарымызды. Да, здесь я с вами согласен, замечательная рубрика, и у нас замечательная была только что песня. И сегодня у нас продолжение нашей утренней рубрики «Я вас с гостями». У нас сегодня представители, получается, от организации, откуда наши спортсмены Маргован и Дмитрий начали бежать, то есть спонсоры, которые как раз-таки поддерживают у нас в гостях прекрасные Динара и Зарина. Я хош келдіңіз, таңғы көңілгілеріңіз қалай? Доброе утро. Доброе утро, зрители. Как настроение? Настроение отличное, бодрое. Жаңа ғана сіздерді алдарыңызда осы марафонға қатысушыларды Марғұлан Мұрза мен Дмитрий Мұрзалардан сұхбат алдық. Mm-hmm. Жалпы енді солардың жаңағы бір қаладан бір екінші қалаға жетуін жаңағы тамақпен, жату орнымен қамтамасыз ететін сіздер, иә? Yeah. Бұл бастама қайдан басталды? Сол туралы айтсаңыздар. Олар сіздерге келіп жаңағындай былайша айтқан кезде обращение жасады ма? Как они вас нашли, будет правильно так? Или как вы их, может быть, нашли полностью? Да? Как это полностью процесс происходит? Да, получается, ребята обратились в благотворительный фонд Асаладам и также совместно с фондом у нас есть проект Аманат Драйв. Обратились непосредственно к нашему председателю, меценат Ташукенов Конельбай Калдыбекулы.
и попросили спонсорскую поддержку. То есть мы, как спонсоры, предоставили ребятам транспорт. То есть на протяжении всего пути наши ребята бегут, и транспорт, вот, который мы предоставили, также сопровождает, да, их. В транспорте, получается, идут медработники или же, да, или же потом, когда они едут в определенный момент марафона? Нет, медработников нету, конечно, потому что они же в каждом городе останавливаются. Если, допустим, какая-то травма у них, то, соответственно, они могут сами непосредственно вызвать, да, медработников, обратиться. Но мы предоставили большой лимузин, и вот ребята, получается, попеременно же они бегут, и... Например, одни бегут, а остальные вот едут в лимузине, и потом вот так они меняются. Сонда екі адамнан жүгіре ме, бір адамнан жүгіре ме олар? Екі адамнан жүгіре, қалған үшеуі демалады, да? Замечательно, Динара, наверное, следующий вопрос вот будет как раз к вам. Расскажите подробнее об этой самой организации. Как давно она функционирует у нас в Казахстане? Насколько нам известно, она современная, да, вот получается, организация? Да, именно благотворительный фонд «Асыл-Адам» существует с 2014 года. То есть наш меценат, председатель Куныбай Калдыбекович строит дома малоимущим многодетным семьям от 5 детей и выше с 2014 года в поселке Аршалы. Акимат нам выделил землю там по просьбе нашего председателя, и мы строим в году по одному, по два дома. Совершенно бесплатно. Совершенно бесплатно, с мебелью, с техникой, со всей утварью, конечно же. И участники данной, то есть люди подают заявку, и из участников выбирают, конечно же, одну семью в год. И те участники торжественно, конечно, все, мы встречаем их, потом объявляем, какая именно семья выиграла, в данном случае вот этот проект сам Арман Уй, там строится шикарный дом двухэтажный, Бахтотбасы, да. Частный. Частный дом. Коттедж. Да, коттедж, двухэтажный. Коттедж. Да, и заезжает семья. Просто то есть может выиграть абсолютно любой человек, любая семья, да, подать заявку? От 5 детей выше, да, подать заявку. Да, есть определенные критерии, но обязательно полная главное. Семья должна быть. Да, полная семья, ни разу не в разводе, чтобы была семья. А сколько детей? От пяти. Енді бұйырса, бүгін Петропавлға жол тартып жатырсыздар. Да. Бұйырса, жолдарыңыз болсын дегіңіз келеді. Қандай жоспарлар бар жалпы Петропавл аралықта осы Көкшетаумен? Петропавл аралығы 180 километр. Белгілі бір жоспарлар бар ма? Қандай жерлерге тоқтайсыздар демекші? Ну, мы как представители города Кокшетау встретили непосредственно в своем городе. Наши представители есть во всех городах Казахстана. То есть ребята, когда бегут в определенный город, там уже наши представители их встречают. Также вчера у нас была встреча. Это с Кулагиры мы начали, Арка, и уже до Огней Кокшетау мы дошли. То есть также там присутствовали представители Акимата, сопровождение ГАИ было, да, у нас. И спорткомитет очень хорошую поддержку. Петропавловка, Барасы Зарма? Нет. Барасы, ребята сами. Коллеги. Да, можно сказать, встретить. Перехватывают наши другие региональные представители именно города Петропавловка. И также следующий Костанай, потом у нас Ахтубе идет, Уральск, Атырау и Ахтау, конечно, город. А где, получается, вы встретили самих спортсменов, куда они прибежали? Где их был конечный пункт, где вы уже их, получается, ждали? Вот они с Кулагиры начали уже, получается, с Павлодара они бежали вот до Кокшетау, и вот с Кулагиры, и мы уже на Арке их встретили. То есть с ребятами едет наш именно видеограф, с которым мы постоянно были на звонке, что они выехали, где они едут, и они нас предупредили, когда они будут заезжать в город. И мы уже непосредственно уже с ребятами, там уже кстати, ваши коллеги из телевидения, вот они, мы уже там все встречали их при поддержке Акимата, они там тоже подключили. Бұйырса, енді оны бүгін жаңалықтарын айтамыз, бұйырса. Да, обязательно. Наверняка. А вот смотрите, получается, также вашу, наверное, компетенцию, да, входит то, что вот когда спортсмены приходят, получается, вы также еще отвечаете за их питание, да, если им надо где-то остановиться, конечно, да, полностью. Конечно, да, да. То есть мы... Совместно, конечно, совместно. С Акиматом решаем, спорткомитетом, но если какая-то помощь нужна, конечно, мы всегда идем навстречу, обязательно. Замечательно. Енді алда қандай жоспарлар бар өздеріңіздің жалпы жұмыстарыңызда, өмірлеріңізде, сол жаз айларында, көктем айларында? Да, какие ближайшие у вас планы? На окончание мая, наверное, до лета.
Ну, хочу заметить еще, вот прям вчера у Зарины был день рождения. Да, и так получилось, что нас прям вот вчера, прям перед фактом поставили, марафонов завтра будут у вас, а у нас, конечно же, совершенно другие планы, и нам... Ну, потому что ребята планировали вот сегодня только в город прибежать, но они вот 14-го. Там трое спортсменов прибежало, а двое получили травму. Вот они были вчера в Астане. И вот сегодня должны также приехать, и они дальше в Петропавловск уже поедут. Жалпы енді осылай біздің арнамызға келіп сұхбат бергендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Аман есен марафоншыларымызды шығарып салыңыздар. Сол отбасыларыңыз аман болсын, өздеріңіз аман болыңыздар деген келеді. Енді жалпы халық қайтатын бір кішігірім лебіз тілектеріңіз болса, біздің үшінші камераға қарап кезекпен айтсаңыздар. Ал, сізден бастайық, мен арқамын. Ну, в первую очередь хочу, конечно же, у нас же тема здоровья. И хочу, ну вот, как сказать, сегодня передача, да, посвящена команде Номадран. И при поддержке Амана Драйв, вот сегодня они попали в город Кокшетау. Наш красивый город Кокшетау. Хочу всем жителям Казахстана и города Кокшетау, конечно же, в первую очередь присоединяться к такому движению, потому что мы вместе с ребятами пропагандируем здоровый образ жизни. И сейчас мы все больше молодежи встречаем именно, которая сейчас не курит, не пьет. И я считаю, что это очень модная и нужная тенденция. Да, поэтому хочу привлекать вас именно к таким марафонам, к таким движениям. Все-таки мы сейчас, я считаю, становимся лучше. Человек же всегда растет, он всегда развивается. Время не стоит на месте, поэтому нужно идти в ногу со временем. И мне нравится, что сейчас все новые и новые тенденции именно в лучшую сторону, то есть на развитие в общем человека полностью, да? Поэтому вот призываю к таким движениям всех казахстанцев. А, Зарина ханым? Ну, ребята пропагандируют здоровый образ жизни, да, также внутренний туризм, вот они говорили, да, вам в прямом эфире. Поэтому мы также от лица нашей компании, также за здоровый образ жизни призываем всю молодежь также участвовать в таких марафонах, да, и мы вчера буквально там 100-200 метров пробежали вместе с ними, но я скажу сразу, это нелегко. Со стороны кажется, ну, выглядит это все просто, но оказывается нелегко. Поэтому это огромный труд, вот они на протяжении 20-30 лет уже бегают, да, со стажем у нас ребята, поэтому давайте все города Казахстана активно подключайтесь, особенно молодежь, и будем за здоровый образ жизни. Замечательные слова. Вам хочется выразить еще раз большую благодарность за то, что вы сегодня пришли на нашу утреннюю программу, вас поздравить с днем рождения. Спасибо большое. Всего самого хорошего. Главное, семейное благополучие, здоровье. А когда говорят, мне с детства говорили такую фразу, если есть здоровье, да, нормально, остальное все будет, да. Самое главное, не болеть. А вы представители здорового образа жизни. Айтасын денсаулық басты байлық дейді. Нұрсұлтан құрметті телегөрермен, сіздермен біздің қоштасатын уақытымызда келіп қалды. Бұйырса 24 сағаттан кейін қайтадан қауышатын боламыз. Бүгінгі күндеріңізге тек қана сәттілік тілейміз. Жаңа апта басталып жатыр. Жаңа аптада табыстарыңыз берекелі болсын, күндеріңіз мерекелі болсын. Жемісі де жеңісті шұғылалы таңдарда қайта қауышқанша аман сау болыңыздар. До новых встреч в эфире, дорогие телезрители. Всего доброго.